терроризм жайлы жалған ақпарат таратып, елді дүрліктіргендер ұсталды. Күдіктілердің екеуі де бесіктен белі шықпаған балалар. Бірі Қарағанды қаласындағы нөмір 15-ші орта мектептің 7-ші сынып оқушысы, ал кейінгісі Қостанайдағы нөмір 3-ші мектеп гимназиясының 4-ші сыныбында оқиды. Ойын балалары бұрын таратылған хабарламаның мәтінін көшіріп, оған оқу орындарының фотосуретін жапсырып, өз мектептерінің чатына жолдаған. Алайда ойнап жүріп, отбасамын деп ойламаса керек. Дегенмен, ұсталғандар қылмыстық жауапкершілік жасына жетпеуіне байланысты, олардың ата-аналары әкімшілік жауапқа тартылды. Сот шешімі бойынша олар жедел қызметтерді жалған шақыруға және білім беру объектілерін тексеруге байланысты мемлекетке келтірілген залалды өтейтін болады. Шығын көлемі 2 миллион теңгеге дейін жетуі мүмкін. Жалпы былтыр полиция терроризм актісі туралы жалған хабарлама тарату дерегімен 215 қылмыстық іс қозғаған 43 адам істі болып, 7 адам темір торға қамалды.